Семейге жұмыс сапары барысында өңір башысы Даниал Ахметов жедел медициналық көмек ауруханасында болып, жаңадан сатып алынған медициналық қондырғылардың қалай қолданылып жатқандығын көрді. Сондай-ақ Абай Арена спорт кешенінің құрылыс алаңындағы жұмыстардың барысымен танысты. Сапар соңында облыс әкімі Алтай жасөспірімдер командасының мүшелерімен кездесті. Облыс әкімі Даниал Ахметовтың тапсырмасына сәйкес жедел медициналық көмек ауруханасында болашақта политравма орталығы мен гибридті ота жасау бөлімі жұмыс істеуі тиіс. Политравма орталығына 1 миллиард теңгеден астам қаражатқа медициналық қондырғылар сатып алынып орнатылған. Бүгінге дейін мұнда 1200-ден астам отаның 32-сі жаңа қондырғы арқылы жасалған. Бұл тұрғыда облыс басшысы орталықтың болашағы зор екендігіне тоқталды. Мұнда бірегей медициналық қондырғы сатып алынған. Келешекте сынық жарақат институтының филиалы ашылатын болады. Ал гибридті ота жасау бөлімі мидың қан айналымы бұзылған, мидың қан тамырларына шоғды ота жасауды қажет ететін емделушілерге және түрлі жарақат алған науқастарға дер кезінде және сапалы шұғыл медициналық көмек көрсетуді көздейді. Қазірде оны іске қосу мақсатында қабылдау бөлімін еуропалық стандарттарға сай жаңарту жұмыстары жүргізілуде. Даниал Ахметов келесі кезекте Абай Арена кешеніндегі жұмыстардың барысын бақылады. Бүгінде мұнда құрылыс жұмыстарының жартысынан астамы аяқталған. Таяуда нысанға РК-3 қазандығы арқылы жылу берілген. Үлкен жұмыс істелінді. Ал енді сөзсіз сенің үлкен сенім бар. Енді бір жылдан кейін осы тамаша ғимаратты іске саламыз. Сонда семейліктерге үлкен мынау тамашалық болады. Содан кейін тек қана өзіміздің облыс емес, Ресейден, Қазақстаннан барлық жерінде осында келіп тұрады. Сапар аясында облыс әкімі балалар мен жасөспірімдердің нөмірі 1-ші спорт мектебінде жаттығатын Алтай жасөспірімдер командасымен кездесті. Балғын спортшыларды күзден бері жапониялық жаттықтырушы баулып жүр. Қазір мұнда барлық жағдай жасалған. Даниал Ахметов спортшылардың нәтижеге қол жеткізуі үшін бапкерлердің жұмыс әдістемесін өзгерту қажет деген ұсыныс айтты. Біздің бапкеріміз балалармен 1,5 сағат жұмыс істейді. Мына кісі 6,5 сағат. Міне осында үлгі, мен тапсырма бердім. Барлық бапкерлерді осы жерге шақырып, өзіміздің бапкерлерді үйретуіміз керек. Қалай жұмыс істеу керек? Міне осындай мәселе қазір шешілу керек. Айта кетерлігі, облысымызда кәсіпқой Алтай волейбол клубы 3 жыл бұрын құрылған болатын. Бүгінде әлемде жетекші құрамалардың бірі саналады. Биыл Алтай әйелдер командасы әлемнің клубтық чемпионатында 5-ші орын алды. Өңір жетекшісі кездесу барысында семейлік жас спортшыларды аға буын өкілдерінің ізін басады деген сенім білдірді. Рысқұл Мадвасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.